Қытайда Наурыз мерекесі тойланып жатыр. Ұлыстың ұлы күнінде Шыңжан қазақтары Бейжің жұртына ауқымды концерттік бағдарлама ұсынды. Бейжіңде Наурыз 3 жыл үзілістен кейін қайта тойланып отыр. Шыңжан өнерпаздары ұлттық аспаптармен ән салып, дүйім жұртқа қуанышты көңіл күй сыйлады. Қазақы салтпен шашу шашып, дәстүріміз дәріптелді. Тәтті тағамдар ұсынылып, ұлттық спорт түрлері көрсетілді. Сол осымен қатар қолөнершілер жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Екі елдің мәдениеті мен ұлттар ынтымағын арттыруға бағытталған мерекелік іс-шараны Алтай, Тарбағатай және Іле Қазақ аймақтары жылда кезекпен өткізеді. Төл мерекені атап өту үрдісі пандемия кезінде тоқтап қалған еді. Биыл әз Наурыз Қытай елінің гүлді бақша мейрамымен қатар ұйымдастырылып отыр. Наурыз тек қана әрбір семьяның ісі емес, бір ұлттың ісі, бір ұлттың мәдениеті. Оның үстіне қазақ өзгені қуану емес, көп түрде қуану. Бірге осы Наурыздың иісін алып, бағана шашуын таласып жатыр әне. Осындай бір енді мәдениет ауыз күйіс қой.